Оразасында жүргөн адам, аузы берик адам өтүрүп айтып койса, анын оразасы бузула ма? Осындай сурактар деп сүйлөп жатты. Ораза, яғни бұл бір нәрседен тыйылу деген мағынада айтылды. Ораза бұл негізі жалпы дәрежеге қарай бөлінеді. Ораза табиғи ғана тазалану емес, бұл рухани тазалану. Табиғи Аллах халал тыйыл деген нәрседен ғана тыйылып, жеп ішуден ғана емес, бүкіл жаман қасиеттерден тыйылу. Яғни тыйылу, арылу деген мағынаны білсе, яғни содан тек қана тамақтан халал еткен нәрсесінен ғана емес, бүкіл жаман нәрседен де тыйылу. Бойын Аллах ұстау, өзін алыс ұстау. Мен сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде дейді: егер сіздер ішіп жеуден тыйылған сияқты өтірік, қайбат, жаман қылықтарыңыздан тыйылмасаңыздар, аш қалған аштықтарыңыз Аллаға ол керек емес дейді. Тамақтан тыйылуларыңыз Аллаға керек емес, Аллаға сіздердің тақуалықтарыңыз керек, яғни сіз жаман нәрседен тыйылуларыңыз керек. Ал енді оразаның жалпы үш дәрежесін айтқан ғұламалар. Бірінші дәрежесі жалпы адамдардың оразасы. Жалпы адамдардың оразасы таңертең сәресіден кешке дейін ниет етеді. Сәресі ішіп болғаннан кейін кешке ауыз бекітіп, кешке дейін әйтеуір сол ауыз ашарға дейін аман есен жетіп алсам болды деген ниетте жалпы адамдардың оразасы болады. Ал енді екінші дәрежедегі оразалар, бұл салих, шынайы бір тақуалық қылған, шынайы бір салих адамдардың оразасы. Яғни осы бұлардың оразасы жай адамдардың оразасына қараған нұқта дұрысырақ, яғни тақуалымен қатты тығыз байланысты болады. Бұлар өтіріктен, ғайбаттан, жаман қылықтан, істеуден қорқып, яғни сол нәрседен барын алып басын аулақ ұстап жүреді. Яғни міне осы дәрежедегі, не болмаса үшінші дәрежедегі ең бір ғұлама, машайхтардың, мүжтахидтердің тұтатын оразасы. Яғни осы ең жоғары дәрежедегі ғұламалардың салих амалда, салих кісілердің оразасы өтірік айтумен ашылатындығын айтқан. Ашылмайды, бірақ дәрежесі жалпы жаңағы ең жоғары дәрежедегі адамдардың оразасы өтірік айтып бір жаңағы қылық істеп қойған болса, оның дәрежесі ортаға түседі. Салих амалдардың, салих адамдардың оразасының дәрежесіне түседі. Салих адамдардың оразасы өтірік айтып осындай амал істеп қойған болса, жай адамдардың оразасының дәрежесіне түседі. Яғни бұл ашылады, олар үшін ашылады, жалпы адамдар үшін ашылмайды. Жалпы адамдар үшін ашылмайды. Бірақ анау тақуа, ғалым кісілердің оразасы жаман нәрсе тыйылмаудың кесірінен, яғни жалпы адамдардың оразасының дәрежесіне келіп қалады. Ал енді жалпы адамдарда біз солар сияқты ораза ұстасақ екен деген ниетпен біз өтіріктен, ғайбаттан, жаман қылықтан, тамақтан арылған сияқты, ішіп жеуден арылған сияқты, сонда жаман нәрседен де арылып, бойымызды аулақ ұстап жүруге шақырады. Рахмет сізге.